Бүгін елімізде ынтымақ күні атап өтіледі. Қазақстанда түрлі этнос өкілдері 30 жылдан аса уақыт бір ананың баласындай тату өмір сүріп жатыр. Жақында президент Қазақстан Халқы Ассамблеясының 33-ші сессиясын шақыру туралы өкімге қол қойды. Осы тақырыпты талқылау мақсатында студияға Қазақстан Халқы Ассамблеясы аналар кеңесі төрағасының орынбасары Баян Ахатай ханымды шақырдық. Баян орынбасарғызы, қайырлы таң, ұлыс оң болсын. Қайырлы таң, бүгінгі ынтымақ күні баршамызға құт береке алып келсін. Сонымен, қазір халық саны 20 миллиондай болса, оның 70%-дан астамы қазақ, қалғаны түрлі этносқа жатады. Жалпы еліміздегі қанша этнос тұрады, олардың саны қанша? Енді 130 этнос ресми тіркелгенде барлық жерде ақпаратта бар. Сол ассамблеяның құрамында осы 130 өкілдердің барлығы бар. Әрқайсының өздерінің жаңағы 100 мәдени орталықтары бар мысалы. Яғни осы Қазақстан жерінде бір шаңырақтың астында тоғысқан барлық ұлт өкілдерінің өздерінше жаңағы ұлттық тілін дамыту, мәдениетін дамытуға байланысты жағдайлар жасалған ешқандай бөлік. Бірақ барлығы осы қазақ тілінің, қазақ мәдениетінің, тарихының аясында тоғысып отқан жайы бар. Осы біздің ассамблея, басқа мемлекеттерде бұндай ассамблеялар бар ма жалпы? Енді көп елдерде жоқ. Осы біздің ассамблеяға көп елді назар ауатына өздеріңізді байқап жүрген боларсыздар. Біз үшін, Қазақстан үшін елдің бірлігі аса маңызды фактор. Біздің халқымыздың саны аз, жеріміздің өте үлкен. Біз басқа мемлекеттерден де сондай қатты мықты бірлікте болуымыз керек. Бұл маңызды фактор деп ойлаймыз. Ассамблеяның негізгі миссиясы да осы ел бірлігі болып табылады. Сондықтан жаңағыдай қатты ұлтқа бөліну, әркім өзінің қайдан шыққан тарихын білет, жағдай жасалған. Бірақ біз әрдайым осы қазақ халқының тарихы мен мәдениетінің аясында бірлесіп отырамыз. Оны мына кешеден бері 10 күндік тойланып басталып кетті ғой. Сода қарап отырсаңыздар, өзге ұлт өкілдерінің өздерін қазақ халқымен идентификация деп айтамыз ғой. Солай бірлескісі келетіндіктерін сондай ниеттерінен, киген киімдерінен, сөйлеген сөздерінен барлығынан байқауға болады. Бұл ассамблеяның жеткен жетістіктерінің бірі деп ойлаймын. Енді осы бірлікті ту етіп ұстау үшін, одан әрі нығайту үшін осы 10 күндіктегі ынтымақ күнінің берері мол, иә? Жалпы енді маңызын толыққанды айтып берсеңіз бұл күннің. Енді біз қазақ халқының жалпы мақалы бар, ырыс алды ынтымақ деген. Біз мемлекет, сондай ырысты мемлекет болсын десек, ынтымақ деген бұл аса маңызды. Бізде ынтымаққа байланысты, енді ынтымақтың бірлік, мысалы, ынтымақ дегеніміз, оның жаңағы басқада мазмұн ашатын сөздер бізде өте көп қой. Сәйкесінше осы бірлік болған кезде бізде ортақ тірлік болады. Ынтымақ күні деп белгіленуінің өзі, мен ойлаймын, негізі жалпы Наурыз мерекесі бұл жаңару, бұл түлеу, бұл бір қандайда жаңа бастамаларға жоспарлау. На 10 күндік, мысалы, кеше салт-дәстүр күні деп жатыр, ұлттық киім күні деп жатыр. Олардың барлығы бір күндік, бір науқандық шара болып қалмай, осы күндерден бастау алып, жылға азық болуы керек. Бұл жердің мазмұны да солай. Мына ынтымақ күнінің де мазмұны сол. Әр адамның есіне осыны сала отырып, бұны жылға азық ету. Біз жыл көлемінде сондай бірлікте, ынтымақта, ауызбіршілікте өмір сүруіміз керек. Сол кезде мемлекет ретінде алға ілгерілеген бір мемлекеттердің қатарына кіреміз деп ойлаймын. Биылғы ассамблея жиыны сәуірдің 24-25 күндері өтеді деп жоспарланып отыр. Қандай мәселелер көтерілмек? Енді тақырыбының өзі айтып тұр ғой, бұл жерде де бірлік, прогресс мысалы, иә, сол мәселелер осы елдің бірлігінің аясында мемлекеттің алға ілгерілеуі, мемлекетті бірге дамыту, мемлекетті бірге өсіру, ешқандай жаңағыдай бөлінуге, этникалық аралық қандай да бір мәселелерге жол бермеу, бірлік не де болса бірлікті нығайтып отырып мемлекетті күшейту мәселесі бірінші болды. Жаңа айтып отырмыз, бірлік дедік, ынтымақ дедік, енді бұл құр сүлдір сөз болып қалмас үшін, нақты ынтымағымызды нығайту үшін қандай шараларды қолға алу керек, я болмаса не істеуіміз қажет? Не істеуіміз қажет деген кезде, мен өзім өңірлерді көп аралап жүрмін осы ассамблея шараларының аясында. Бұл жерде мен айта кетейін, жасалынып жатқан жұмыстар өте көп.
үндемей жасалынып жатқан жұмыстар өте көп. Біз өзіміз көзбен көргенді енді айтпасақ, ол да болмайтын шығар. Мысалы, өңірлерге барғанда, мынау қаржылық жағынан үлкен-үлкен осындай ұлттық шараларды, облыстық шараларды көтеретін сол жердегі жергілікті меценаттар. Ассамблеяның мүшелері, өзге ұлт өкілдері. Менің бір байқағаным, мысалы, мынау Маңғыстау жақта бір Әзірбайжан меценат бар, үнемі атымды атамаңыздар деп айтып отырады. Мысалы, сол қазақ балаларының жағдайларын жақсы жасайды. Әлеуметтік аз қамтылған отбасылар, кеше ғана мысалы осында бір ассамблея мүшесі, ол да өзге ұлт өкілі, олар да аттарын атамауды сұрайды, пәтерлер алып беріп жатыр. Үндемей жасалып жатқан жұмыстар өте көп, мысалы. Енді бұл барлық өңірлерде жүзеге асып жатыр. Біз бәрі бірден бола қалмады деп, кейде осы халықтың арасында да болып жатады, осы ассамблеяны онша қаламайтын, олар не істеп отыр деп. Менің бір ассамблеяға құрметім сол, үндемейді, осындай жағдайда сөз таластырмайды, сол жасап жатқан істерін әрі қарай жалғастыра береді. Бұл үлкен ішкі жігерді қажет ететін сондай жалпы мінез деп ойлаймын мен. Енді биыл біз наурызды жаңаша тойлап жатырмыз ғой, наурыз нама деп. Осы 10 күндіктің, осы халқымыздың бірлікті нығайтудағы рөлі қандай деп ойлайсыз? Біріншіден ой салу. Барлық үлкен жұмыстар олар мынау дән сепкеннен басталады ғой. Мысалы, әр күнді атай отырып байқасаңыздар, халық бірден іліп алып кетті, е? Ұлттық киім дедік, мысалы, ұлттық киімдерін киіп шығып жатыр, салт-дәстүр. Осы 10 күндікті ұйымдастыруда да өңірлердегі ассамблеялардың, мысалы, жалпы ассамблеяның жұмысы өте көп. Негізгі күш осы ассамблеяға түсіп жатыр. Ассамблея бұл жұмыстарды өте жақсы атқарып жатыр, қоғамдық келісіммен бірлесіп отырып. Дәнді сеуіп, сол адамдардың бір ізгілігін ояту. Ең бірінші мәселе бұл көктемнің өзінің белгісі ғой. Жақсы ойдың бір жаруы, дәннің жаңағы бір жаруы деген сияқты. Ниет, осы ниетті түзеу, адамдардың ниетке көп нәрсе байланған, біздің барлық жасайтын дүниелеріміз, мысалы, соның барлығы ниетке байланған деп ойлаймын. Адамдар осы 10 күннің аттарына сәйкес өздерінің ойларын түзесе, ойларын түлетсе, жаңартса, бір жақсылыққа қарай біз бет бұрсақ, жақсы жаңалықтардың жаршысы болуға бейімдік танытсақ, кеше ұлттық киімді киіп шығып, жарқырап шығып жатқандарының барлығы жалпы адамның жанының жақсылыққа құмарлығы бірден қағып алып кетіп жатқаны. Соны әрі қарай енді тоқтатпай, науқандық етпей, жыл көлемінде жасап отыру сол маңызды. Бұл енді әрбір азаматқа қатысты дүние деп ойлаймын. Өзінің отанын жақсы етіп көргісі келетін әр азамат бұл істе қалыс қалмауы керек. Барлық қазақстандар шынымен де жақсы қабылдап жатыр. Бәріміз бір адамдай ұлттық киімдерімізді киіп шықтық. Бүгінгі күнде мысалы бүкіл қазақстандықтарды біріктіруде жақсы бір бастама сияқты. Әрине, жақсы, өте жақсы бастама. Осы 10 күндіктің аясында болып жатқан шараларды кеше өзіміз көріп жатырмыз. Ел болып қабылдап, ел болып бірден көтеріп алып кетіп жатыр. Ұлтқа бөлініп жатқан жоқ, этносқа бөлініп жатқан жоқ. Мен жалпы қанша этнос бар деп статистикаға келген кезде өзім осы сұрақтарды қатты бейтіп ашып айта бергім келмейді. Бұл да қанша айтқанмен жаңағы бір бөлу сондайға алып келеді. Оның үстіне біз өзге ұлт өкілдерінің қазір көбісінің өзі бізге бір бірегей бір ұлтқа айналуға сондай ниеттерін көзімізбен көріп отырмыз. Қолдарына келгенше атсалысып кірісіп жатыр. Мен оны барлық өңірлердегі мынау ассамблеяның шаңырағында болған адам ретінде, көрген адам ретінде айтып отырмын сіздерге. Жалпы отандастарымыздың барлығы, барлық мерекені бізде жақсы қарсы алады. Биыл да міне мерекенің барлығы тұспа-тұс келіп жатыр. Ораза, наурыз айы, одан кейін масленица деді ма, барлығы бір айда келіп жатқаннан кейін бұл бірлігімізді одан ары бекемдей түсетін сияқты. Негізі біздің қазақ халқы өзі әу бастан сондай көңілі кең жайлау, әр нәрсені жақсылықты әсіресе тез қабылдайтын, тез тарататын сондай халық қой. Бір істі бастап берсе, сол жақсы істің айналасынан табылуға тырысатын, осы қазақтың осы мінезі, осы болмысы, осы біздің шаңырақтың астында өмір сүріп жатырған барлық ұлт өкілдеріне қазір жұқты десе болады. Өйткені олар өздерінің тарихи отандарына барып келгеннен кейін айтып жатады, өздерінің ол жақта
біз қазақ екенімізді түсініп келеміз депті, бұны енді барлық адамдар естіп жүр деп ойлаймыз, сол себепті біздің осы дархан мінезіміз жалпы мынау ұлтты бірегейлендіруде қалыптаса берсін, туыстыруда солай барлық адамдарға жұғысты бола берсін деген тілегіміз бар. Әр нәрседен жақсылық іздейміз ғой, жаңа сіз айтып кеткен мысал, оразаға сәйкес келуі, осы 10 күндіктің адамдардың бір ниеттерін түзейтін, етек жеңдерін жинайтын, ойларын түзейтін сондай бір кезеңге тап келіп тұр, сол себепті осы 10 күндік, осы бастама әр қарай жақсы бір жалғасын тауып кетеді жол көлемінде деп мен ойлаймын. Бізде тоқтай енді сіздің сөзіңізбен келісеміз, 10 күндіктің аясындағы ынтымақ күні құтты болсын, ұлыс оң болсын, жаңа жыл құтты болсын. Бүгін уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Тағы бір мәрте таныстырып өтейік. Құрметті көрермен, бізде студияда қонақта болған Қазақстан халқы ассамблеясы аналар кеңесі төрағасының орынбасары Баян орынбасарғысы Ақатай болатын, одан әрі жалғастырайық.